Атырау облыс әкімінің бірінші орынбасары тағайындалды. Кандидатурасы президент әкімшілігімен келісілген Айдарбеков Серік Кенғанұлын облыс басшысы Махамбет Досмұхамбетов бүгін жергілікті активке таныстырды. Сіздің еңбек жолында жинақтаған мол тәжірибеңіз бен біліміңіз жүктелген міндеттеріңізді нәтижелі атқаруға ықпал етеріне сенемін деген аймақ басшысы Махамбет Досмұхамбетов Серік Айдарбековке табыс тіледі. Серік Айдарбеков 1975 жылы Маңғыстау облысының Жаңаөзен қаласында дүниеге келген, білімі жоғары. 1996 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін, 1998 жылы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін, 1999 жылы Энрико Маттей атындағы жоғары мектепті, 2004 жылы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетін аяқтаған. Экономика ғылымдарының кандидаты, тау-кен инженері, мұнайшы маман тарын менгерген ол, еңбек жолын Алматы қаласында инвестициялық саясат департаментінің жетекші қызметінен бастаған. Атырау облысы әкімінің бірінші орынбасарлығына тағайындалғанға дейін Серік Айдарбеков Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі аппаратының басшысы лауазымында болған. Еңбек жолындағы табыстары үшін құрмет орденімен наградталған ол, ағылшын, итальян тілдерін жетік меңгерген.